Ассаламу алейкум, көрермен, Еуразия бірінші арнасында басты жаңалықтар студияда Сауабек Айымбетов, алдымен бүгін көретіндеріңізге қысқаша тоқталайық. Анасы мен баласы өз пәтерінде өлі табылды, Ақтөбедегі адам шошырлық оқиға. Мәйіттерді табу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Мәйіттер естенгенше ешкім олардың бақилық болғанын білмеген бе? Туыстары қайда жүр, көршілеріне деп жай жапсарын баяндаймыз. Алматыда 5 адамды жайратып салған Игорь Дужиновтың отбасын үйінен күштеп көшіру кезінде тағы бір қару табылды. Пустите меня. Пустите меня, сказал. Я там живу, пустите меня. Түрмеде қылмыскердің үйінде мылтық қайдан жүр, әйелінеге қарсылық танытты. Ерке Есмахан баланың тұсауын 3 миллион теңгеге кесетіні рас па? Желіде шоу-бизнес өкілдерінің аталған рәсім үшін алатын гонорар жарияланды. Дәстүрді табыс қайналдырған тізімінде тағы кімдері бар? Енді азық-түлік пен киім-кеше қымбаттай ма? Елімізде онлайн аударымдар мен кәсіп жасауға тыйым салып, бизнес иелері тауар құнын көтеруге мәжбүрміз деді. Ертең просто ол енді бағаға влиять етеді ғой. Рас қой енді ол жаңа QR-код болсын, не болсын, ол налогқа түседі, налог төлейміз. Мобильді аударымдардың азабын тартамыз деген кәсіпкерлердің арызы. Жаңа тыйымның зардабын тағы халық көре ме? Жол апатынан тағы 5 адам қаза тапты. Марқұмдардың бәрі өрімдей жастар. Бұл жолға қайғылы жағдай Ұлытау облысында болды. Жезқазған Қарағанды тас жолында жүк көлігімен шетелдік жеңіл тұлпар соқтығысып, соңғысының жүргізушісі мен 4 жолаушысы оқиға орнында тіл тартпай кетті. 17 мен 24 жас аралығындағы жігіттер Жезқазғанға футбол жарысына бара жатыпты. Полицейлер апатқа кімнің кінәлі екенін анықтап жатыр. Тәртіп сақшылары жүргізушілерге жол ережесін қатаң сақтап, жылдамдықты шектен тыс асырмауды, әр жолдың қарсы бетіне шықпауды ескертті. Ақтөбеде анасы мен баласы өз үйінде өлі табылды. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше 8-ші шағын ауданда көп қабатты үйдің тұрғындары хабарласып пәтерлердің бірінен жағымсыз иіс шығатынын айтқан. Дереу жеткен тәртіп сақшылары баспанадан 75 жастағы әйел мен оның 44 жастағы ұлының мәйітін тапқан. Көршілердің сөзінше зейнеткер онда жалғыз өзі тұрып та, ал баласы анда-санда келіп кетіп жүрген. Полицейлер саусақ іздерін алып пәтерді мөрлеп тастаған, марқұмдардың неден көз жұмған тексеріліп жатыр. 75 жастағы әйелдің және оның 44 жастағы ұлының зорлық-зомбылықпен өлтіру белгілері жоқ мәйіттері табылды. Олардың екеуі де ауыр сырқат түрлерінен есепте тұрған. Мәйіттерді табу фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды. Бірқатар сараптамалар тағайындалды. Осы Ақтөбеде түнгі клубта екі спортшыны айуандықпен өлтірген іске қатысты сот процесі басталды. Сотта 16 адамнан жауап алынуда. Олар ойын сау орталығының жалға алушысы мен күзетшілері. Күдіктілерге кісі өлтіру, адам өлтіруге оқталу, адам ұрлау және бұзақылық баптар бойынша бірнеше айып тағылды. Естеріңізге салайын, қайғылы оқиға былтыр қазан айында болған еді. Спортшы жігіттер Темір ауданынан қалаға қол күресінен жарысқа қатысу үшін келген. Сайыстан соң көңіл көтеру үшін түнгі клубқа барған, онда күзетшілермен сөзге келіп, соңы төбелеске ұласқан. Клуб қызметкерлерінің саны көп болғандықтан оларды оп-оңай жер жастандырған, ұрып соғып тепкілеп қана қоймай пышақтаған. Прокурордың сөзінше марқұмдардың бірі іште жан тапсырған екен. Оның денесін көліктің жүк салғышына салып қаланың сыртына шығарып тастаған, ал екіншісі әлі тірі болса да тоғайға апарып ағаштардың арасына тастап кеткен. Ол қансырап қиналып жатып өлген көрінеді. Прокурордың мәліметінше зардап шеккен тағы екі жігіт бар, олар жол жөнекей қашып шыққан екен. Есін жиып, жүк салғыштың есігін аяқтарымен түйіп ашып, аталған қиылыста орналасқан лимонад асханасына жансақтау мақсатында қашып барған. Күзетші болған күдіктілер еңбек шартынсыз ауызша келісіммен жұмыс істеген, олардың біреуі небәрі 17 жаста. Кісі өлімі болған клуб қазір жабық, ал ғимаратты жалға алған азамат қылмысы жасырған үшін жауапқа тартылады. Алматыда сот орындаушылары 5 адамды атып өлтірген Игорь Дужиновтың үйін ақыры күштеп босатты. Таңнан бері Ақбұлақ ықшамауданын бүкіл төтенше қызметкерлер тік тұрғызды. Ауланы қоршап, тірі жанды маңайына жолатпады. Сөйтсе тінту кезінде үйден тағы бір қару табылыпты. Айта кету керек, банкке өткен баспанасын босатпай Дужинов 5 адамды атып өлтірген еді. Содан бері 2 жыл өтсе де әйелі үйіне ешкімді маңайлатпай шу шығарып жүр. Толырақ сюжеттен көріңіз.
Ақпылақ шамауданда таңнан бері айғай шу Анаида Демирчан өз үйіне кіре алмай сенделіп жүр. Арнайы жасақ ауланы қоршап, бүкіл төтенше қызметін шақырған. Заң талабын орындауға келгендердің ырқына көнгісі келмеген әйел, ақыр соңында қолындағы суын сот орындаушының бетіне шашып жіберді. Сөйтсе бұл 2 жыл бұрын елді дүрсілкіндірген алматылық атқыш Игорь Дужновтың әйелі екен. Сот үкімімен үйді босатпақ болған кезде қаскүнем қолы қалтырамастан 5 адамды атып тастаған еді. Банкке баспанасын кепілдікке қойып, артынан қан арқалаған Дужнов өмір бақи бас бостандығынан айырылған. Бірақ жұбайы әлі күнге даулы үйге тірі жанды жолатпай жүріпті. 10:40 я приехала, меня уже не запустили. Мен прокуратурадан сағат 10:40-та келдім. Үйде туған сіңілім болған. Мені ішке кіргізбей жатыр. Үйдегі бүкіл мүлік, киім-кешек, құнды заттарым бар. Бәрін далаға шығарып жатыр. Бұл менің жалғыз баспанам. Қайда барарымды білмеймін қазір. Балаларыммен далада қалдым. Өткен айда ғана осы айыл өзімді өртеймін деп айғайға басып қызметкерлер кері қайтқан болатын. Ал бүгін оны үйтігілі қақпасына жолатпады сот орындаушылары. Баспананың иесі басқа адам дейді. Енді бүкіл мүлік сыртқа шығарып жатыр. Үйден шығару, мәжбүрлі түрде шығару жүріп жатыр. Қазіргі таңда барлығы мүлкі актіленіп, ответ хранение складқа жіберіліп отыр, жіберіледі. Одан кейін әрекеттеріңіз? Одан кейін әрекет, бұл үйді босатқаннан кейін егілеріне береміз, үйдің егесіне. Қанша бүгінде? Бүгін береміз. Бүгін кешке беріп тастаймыз. Бітті, материал қысқарады. Келіншекті ішке кіргізу қауіпті дейді арнайы жасақ. Өйткені үй ішінен атыс қару табылып, полицейлерді де шақыртыпты. Жұмысқа кедер келтірмеу үшін бәрін таспаға түсіріп, әр ұсталған шигеге дейін актіге толтырылады екен. Сот орындаушысы бетіме су шашып, намысымды таптап қорлаған үшін әйелдің үстінен арыз жазамын деді. Ана, сейчас если туда зайдет, что будет, нам неизвестно. Қазір ол кісі ішке кірсе не болары белгісіз. Маған су шашып жібергенін көріп тұрсыздар. Ол жердегі барлық іс-әрекеттер, актілер видеотаспаға түсіріліп тұрады. Барлық мүлкі актте тіркелді. Ал мен өз тарапымнан Анаида Демирчанға қатысты шағым түсіремін. Бетіме су шашқаны мені басынғаны деп білемін. Тінту жұмыстары қашанға дейін жалғасары белгісіз, бүкіл мүлік арнайы қоймаға жеткізіледі екен. Оның өзі ақылы көрінеді, жиһаз иесі кез келген уақытта құжатын көрсетіп, сақтау сомасын төлеп алып кете алады дейді. Осылайша 2 жыл бір әйелмен дауласқан сот орындаушылары ақыры үйді босатты. Гүлназия Мерханқызы, Мадей Шыңғыс, Еуразия 1 арнасы, Алматыдан. Осы Алматының орталық қалалық клиникалық ауруханасындағы науқастар ВИЧ жұқтырғанына кімдердің кінәлі екені анықталды. Шаһардың санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаменті тергеу қорытындысын жариялады. Оған сәйкес орталық клиникалық ауруханада 3 пациенттің қауіпті инфекцияны жұқтыруына орта медициналық қызметкерлердің салғырттығы себеп болған. Яғни олар бекітілген процедура стандарттарын бұзған көрінеді. Нәтижесінде бас дәрігер жұмыстан шеттетіліп, оның орынбасары реанимация меңгерушісі, сондай-ақ 2 медбике қызметтен босатылды. Эпидемиологиялық тергеу барысында 745 адам тексерілді. Олардың арасында 118 қан доноры, 231 медицина қызметкері және 396 пациент бар. Барлығының нәтижесі теріс шықты. Комиссия жұмысының қорытындысы бар анықтама материалдары әрбір жауапты тұлғаның жауапкершілік шарасын одан әрі айқындау үшін қалалық полиция департаментіне жіберілді. Қазіргі таңда ВИЧ инфекция жұқтырған 3 пациент СПИД орталыққа диспансерге есепке қойылыпты. Оларға жергілікті бюджет есебінен медициналық және психологиялық көмек көрсетіліп жатқан көрінеді. Айта кетейін, Алматының орталық қалалық клиникалық ауруханасында 3 науқастың ВИЧ жұқтырғаны өткен айда белгілі болған еді. Оператор РОП-тың бұрынғы құрылтайшысы Шынар Мұхтарова Қазақстанға экстрадицияланды. Ол Біріккен Араб әмірліктерінде қолға түскен. Бұл жөнде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі хабарлады. Айта кетейін, Шынар Мұхтарова компанияның бас директоры Каратенкомен бірге 920 миллион теңге жымқырды деген күдікке ілінген. Ол елге жеткізілген соң Астанадағы уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Еске салайын, қазіргі таңда оператор РОП-тың ісіне қатысты сот жүріп жатыр. Бұл компания бірнеше жыл бойы утилизациялық алым жинаумен айналысқан еді. Қазіргі таңда оның өкілеттілігін жасыл даму компаниясы атқарады.
Шымкентте аса ірі көлемде жалған доллар мен есірткі сатып келгендер ұсталды. Заңды белшесінен басып байымақ болғандарды қаржылық мониторинг агенттігінің қызметкерлері қолға түсірген. Тұтылғандар тінту кезінде жалпы сомасы 23100 доллар болатын қолдан жасалған валютамен салмаға 6 ел тартатын оралған гашиш табылып тәркіленді. Қазіргі таңда 2 күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Олардың бұл қылмыспен қашаннан бері айналысып келген белгісіз. Аталған фактілер бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Шымкенттің екі тұрғыны ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қазақстан Республикасының қылмыстық процестік кодекстің 201-ші бабына сәйкес, өзге де ақпарат таратуға жатпайды. Атыраудағы мұнай өңдейтін ірі кәсіпорындардан 20 тоннаға жоқ прекурсор табылды. Бұл жөнде аймақ полиция департаменті хабарлады. Айта кетейін, прекурсор есірткі және психотроптық заттар дайындау үшін пайдаланылады. Тәркеленген химикаттарға сараптама жасалмақ. Бұларды кімдердің қашан және қандай мақсатта келгені тексеріліп жатыр. Сонда кәсіпорындардағы зертханаларды тексеру барысында өзге де әкімшілік құқық бұзушылық фактілері анықталды. Яғни лицензиялау нормаларын, дәрілік заттар мен медициналық бұйымдардың айналымы қағидаларын бұзу жағдайлары тіркелді. Қорқыты бірінші ай ақша алып отырды. Павлодар облысында тұрғыннан ақша босталып жүрген үш күдікті қолға түсті. Олар жәбірленушіге қоқан-лоқы көрсетіп, одан жүйелі түрде ақша алып келген. Полицейлер күдіктілерден қолдан жасаған пышақтар, телефондар, сондай-ақ өзге де заттай дәлелдемелер тәркіледі. Бұл факті бойынша қазіргі уақытта сотқа дейін тергеу жүріп жатыр. Олар 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Балалардың қаржысына қол сұққан Маңғыстау облысында мектеп бухгалтерінің 3 жылдан бері жүйелі түрде бюджет қаржысын жымқырғаны анықталды. Облыстық прокуратураның дерегінше бұл білім ордасының штаттық кестесі мен банктік шоттарды салыстыру барысында анықталған. Есепші өзіне әлдеқайда көп жалақы аудару арқылы 76 миллион теңгені қалтасына басыпты. Тергеу барысында күдікті кінәсін толықтай мойындады. Оған сеніп тапсырылған мүлікті емдену және ысырап ету бабымен айып тағылып 7 жылға сотталды. Бұдан бөлек ол 5 жыл мерзімге дейін мемлекеттік қызметтерді атқара алмайды. Бұл басты жаңалықтар әрі қарай көретіндеріңіз. Балаларға қордан ақша бөлінеді, мектепке баратын ұл-қыздарға мемлекеттен берілетін көмек қаражат көлемі қанша, бұл тізімде кімдер бар? Шымкенттік Ордабасының шетелдік клубпен ойыннан шушығып, УЕФА басшылығы жазаға тартуды ойластырып жатыр. Оңтүстіктегі матчтан қандай олқылықтар табылды? Жанкүйерлер төбелесінің соңы немен тынды? Жанкүйерлердің ерсі әрекетінен Ордабасы клубына қомақты айыппұл салынуы мүмкін, яғни 2000 еуродан бастап 45 000 еуроға дейін. Бұл жайлы Ордабасы футбол клубының президенті айтып отыр. Ал жанжалға польшалық жанкүйерлер себепші болыпты, яғни балашағасы әйелімен келген жергілікті көрермендерге тиіскен. Ақыр соңында қос клубтың жанкүйерлері бір-біріне жұдырғала жүгірген, бірақ жағдай дер кезінде реттеліп көз шығып қол сынбаған. Олардың ультрас деп аталатын жанкүйерлері біраз жерде осындай шулы жағдайлар мен келеңсіздіктер тудыратын көрінеді. Ал Еуропа конференция лигасы аясындағы матч 2-2 есебімен тең аяқталды. Десе де төрешілерге көңілі толмаған жанкүйерлер алаңға баклажка лақтырып, балаға сөздер айтқан. Осы бойынша қазір УЕФА тарапынан тексерулер басталыпты. Нақты нәтижесі 2 апта көлемінде белгілі болады екен. Ең қызығы, ойында VAR жүйесі болмаған, клуб басшылығы төрешілердің шешіміне көңіліміз толмады дейді. Біріншіден ол талап арыз беру үшін егерде біз ол нәрсегіні мысалы төрешілердің шығарған шешімін біздер мысалы кәсіби төрешеміз біз ғой. Біз нақты оларға сол дұрыс болды ма, дұрыс болмады ма, біз оған шарп бере алмаймыз шешімді. Сондықтан да егерде біз ол арыз талап түсіретін болсақ, егер де ол расталмайтын болса, бізге айыппұл салынады үстіне қайта. Біріншіден, екіншіден ол өтіп кеткен нәрсені бәрі ешкім артқа қарай қайтармайды. Жанымыздың аман қалғанына қуандық. Бізді құтқарған төтеншеліктер емес, жеке компанияның экипаж мүшелері. Каспий теңізінде үрмелі матрасқа мініп жоғалып кеткен үш қыз әлеуметтік желіде осылай деп мәлімдеме жасады. Олардың айтуынша төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері кешкі 8-ден кейін іздеу жұмыстарын тоқтатқан. Ал өздерінің сұңқар кемесінің мүшелері тауыпты. Құтқарылғаннан кейін біз ата-анамызбен кездескенше төтеншеліктер желіге суретімізді жүктеп ақпарат таратты дейді олар.
әлеуметтік желіде тараған осы ақпараттан кейін облыстық департамент өкілдері дереу түсінік берді. Олардың ақпарынша іздеу жұмыстары тоқтатылмаған. Ал қараңғы түскен уақытта құтқарушылардың қауіпсіздігі үшін жұмыс таңға ауыстырылыпты. Себебі мұндай жағдайларда күн райының қолайсыздығы да ескерілетін көрінеді. Құтқарғандар төтеншелер департаменті емес деді. Оларды Баку балықшылары тапты деген ақпарат комментарий түсті. Иә, қыздарды Қазмұртрансот мекемесінің сұңқар кемесі тапты. Ол Қазақстанның компаниясы. Ешқандай Баку балықшылары емес. Бірақ бұл ретте қыздар жоғалған күні көмек көрсету мақсатында іздестіру туралы жиілі ақпаратты департамент жібергенін түсіну қажет. Берісі 300 мың, арысы 3-4 миллион теңге. Эстрада жұлдыздары балалардың тұсауын осынша қаржыға кесетіні рас па? Желді әншілердің бұл рәсім үшін алатын гонорары жарияланып, ел жұрт таңданысын жасыра алмай қалды. Бұл қаржыға өнер адамның тұсау кесуі ғана емес, ұшу билеті мен қонақ үйдегі нөмір де кіреді мыс. Нұрай Құрақбай анық-қанығын біліп көрді. Қаз, қаз балам, қаз балам, қадам бассаң миллионер болам. Әншілер балалардың тұсауын кесуге гонорар сұрайтыны қаншалықты рас? Тұсауынды кесейін, ала жіпті шешейін. Ашық порталға шыққан қаламақылардың тізімінде әншілердің берісі 300 мың, арысы 3 миллионға дейін сұрайды деп жазылған. Алайда өнер адамдардың өзі бұл сомаларды көріп, аң-таң күйде жүр. Ешқандай әнші оған арнайы тұсау кескеніне ақша алмайды. Барша әртестерінің атынан сөйлеген Алтынай Жорабаева ешбір әнші бұл рәсімді ақылы түрде өткізген емес деп ағынан жарылды. Кейде болады бізде концерттің кулисаның артында болсын, жұмыс барысында хабарласып жатады сізге тұсау кестіріп алайықшы деп. Сол кезде кел деген жерімізге келе тұсау кестіре, тіпті біз өз тарапымыздан сыйлықтар ұсынып жатамыз керісінше. Алайда тұсау кескен әнші жай келіп кетсе жарайды. Ары қарай одан ән сұрап өнер көрсеткенін қаласаңыз, онда әрине сұраған гонорарын төлеуіңіз тиісті Жорабаева. Ол да кем дегенде жоғарыда айтқан 2-3 миллион теңгенің айналасы. Бұл ретте қоғам белсенділері мәселе тіпті ақшада емес, тұсау кесіп жатқан адамның тағдырында емес пе дейді. Сіз қайдан білесіз, ол артистің ар жағында өзінің ол сахнада ғана жылтырап шығады. Әйел әншілердің өзі жаңа бірнеше рет күйеуге шығып жатқандар. Сіз қызыңыздың тұсауын кескенде сол әншінің жаңа бірнеше жаңа үйленген, бірнеше күйеуге шыққан қалайсыз ба? Алайда ұл қызының қадамына қуанып, дүбірлетіп той жасаған ағайын бұған да қарамайды көрінеді. Мен айтып өтетін баяғыда, мен ажырасқан адаммын. Сіз оны кейін естіп көңіліңізге алып қалмайсыз ба? Дегенде жоқ, айналайын, сен бір ол өміріңде болған, тағдырыңда болған сондай жағдай, ол біреудің күлетін жағдай емес. Жақсыз жақтарыңыз көп қой енді. Содан бізге ырымдап, жұғысты болсын деп ырымшыл халықпыз ғой. Ода тұрған не бар екен деп өздері тарап Әлбетте, жас отбасылар баласының тұсауын кімге кестірсе де жарасады. Бірақ осы адамның жолын қосын деп, бұрынғыдай қоғамға сыйлы, әулет үлгі тұтатын азаматқа кестіргенге не жетсін дейді аға өкілдері. Нұрай Құрақбай, Іңкәр Мұсатаева, Еуразия, бірінші арнасы. Арманы орындал, танасынан аяусыз қорлық көріп келбеті адам танымастай бүлінген қызға пластикалық ота жасалды. Талматылық Диана Ивановаға жекеменшік клиника дәрігерлері тегін көмек көрсетті. Естеріңізде салайық, туған шешесі ит қорлық жасап өлімшік үйге жеткізген бұрымды жайлы ең алғаш 2018 жылы баяндаған едік. Бұл жолы кейіпкердің қайғысымен емес, қуанышымен бөліспекпіз. Ананың аялы алақанын сезінудің орнына жұдырығын жеп өскен қаршадай қыздың тағдыры Бұқараға 5 жыл бұрын белгілі болған еді. 13 жастағы жеткіншекті туған шешесі балғамен ұрып, 4 қабырғаға қамап өсірген. Бетінің сау тамтығы қалмаған байқұс баланы көршісі құтқарып, артынша қатыгез әйел сотталғанды. Қазір Қонаев қаласында тұратын бойжеткен өмірдің бұл қорқынышты кезеңін еске алғысы да келмейді. Отадан 2 апта бұрын тілдескенімізде тек күлімдеумен болды. Өйткені қайырымды жандар туған анасы түсірген тістерін түгендеп беріпті. Когда мне мама сказала, что мне зубы на днях поставят. Бастапқыда тістеріңді салып береді дегенде сенген жоқпын. Артынан рас екен біліп, қатты қуандым. Қысылмай, күлетін болдым. Келбетін қалыпқа келтіретін маңызды отаға дайындық осы кезде басталған. Диананың асыраушысы дәл сол құтқарған көрші келіншек. Айтуынша қымбат операцияны жекеменшік клиника тегін жасап беруді өздері ұсынған. Нам позвонили, вызвали нас на консультацию.
Бізге өздері хабарласып клиникаға шақырды. Мұрнын ғана жасайтын шығар деп ойладық. Соның өзіне қатты қуанған едік. Бірақ барлық анализдерді уақытлы тапсырсақ, бүкіл бетті қалыпқа келтіріп беретінін айтты. Оны естіп, бақыттан басымыз айналды. Сонымен батыл бойжеткен белді бекем бу бұзақ күткен отаға кірді. Арудың ажарын қайтаруға 6 бірдей дәрігер жұмылды. Мамандар мұрын, құлақ, ерін бәрін бір күнде қалыпқа келтіруге шешім қабылдапты. Беттің сау жері жоқ, сүйегі қисайған, мұрын, құлақ, ерін бәрі деформацияланған, сырты ғана емес, іші де зақымданған. Егер әр жерге жеке ота жасасақ, 5 жылға жалғасар еді. Сондықтан бәрін бір мезетке біріктіруді жөн көрдік. Сөйтіп 7 сағатқа жалғасқан күрделі ота сәтті аяқталды. Оның нәтижесі бірнеше айдан соң айқындалмақ. Балалық шағының бақытынан соры басым болған бойжеткен ажарындағы қиын күндердің ізі осымен жойылар деп сенеді. Айзада Оразалы, Айгүл Мұхамбетова, Айдын Калуф, Евразия бірінші арнасы Алматыдан. Енді кәсіпкерлер мобильді аударымдармен бизнес жүргізе алмайды. Қаржы министр осында бұйрыққа қол қойды. Әр саудадан соң түбіртек беруге міндеттеліп, тиын тебеннен салық ұсталып отырады. Бұл жаңалыққа кәсібилері қуана қоймады. Түрлі төлемдердің кесірінен енді азық-түлік пен киім-кешек қымбаттауы бек мүмкін. Бізде пайда көруіміз керек деген жандар басқа амалымыз жоқ деді. Бұдан бұлай мобильді аударымдарға тыйым салынады. Қаржы министрі арнайы бұйрыққа қол қойды. Бұл дегеніміз енді сатушылар әр тауар үшін түбіртек беруге міндеттеледі. Алайда кәсіпкері бар, саудагері бар, жаңа талапты орындауға аса құлықты емес. Өйткені мұндайда салық мөлшер артады, баға шарықтап, қымбатшылық болады дейді олар. Жаңа айтқандарына көреміз, оны істейміз. Зато баға өседі ғой ертең. Оны бізде енді балашаға асырап отырық, немере шөбере асырап отырық. Оның бәрін көтеруіміз керек, біз шығаруымыз керек. Арендамыз бар, жұмысшымыз бар. Ертең просто ол енді бағаға влиять етеді ғой. Рас қой енді, ол QR-код болсын, не болсын, ол налогқа түседі, налог төлейміз. Рас қой енді. Ол біздің қалтамыздан кетеді. Базардан нәпақасын тауып жүргендер тапқан табысымыз тұрған орнымызды да ақтамайды дейді. Өйткені барлығы кассалық аппарат орнатқан. QR-код немесе карта арқылы төлем қабылдаса, түскен ақшаның жартысы салыққа кетеді деп отыр. У каждого ИП-шника должен быть QR. У каждого ИП-шника есть POS-терминал. Просто никто не пользуется по одной простой причине. Это же надо плюс 6% добавлять. Ол картын чек шығарып берді. Бізге осы жақсы ғой, қарапайым. Ол анау супермаркетте болады. Барлық нәрсе қымбат. Халықтың алғысы келеді, қалтасы көтермейді. Жаңа өзгерістерге қатысты халықтың да пікірін сұрап білдік. Бірі аударым дұрыс десе, енді бірі қолма-қол ақшаға қайтадан көшіп жатқандарын айтты. Шыны керек, біз наличкаға көшіп жатырмыз. Көбінесе Каспийде ақша шынайтын белгісіз қалай ұсталып кететіні. И сондықтан да біз қазір наличка ақшалай ұстаған жөн көреміз. Наличка ыңғайсыз болады. Перевод ыңғайлығы да. Ақшаны шешпейсің постоянно, телефонмен перевод жасай саласың болды. Енді переводтың да бір жағына қарап тұрсаңызға, ипішіндерге тиімділігі бар ғой енді. Меніңше енді ол кісілердің де кішкене жағдайын ойластыру керек, ол да енді қиын ғой ол кісілерге. Қайтаның доходының бәрін көрсеткен. Бүгінде салық кодексі бойынша төлемдер кассалық аппарат арқылы төленуі керек. Яғни әр алған тауар есептеліп көрсетілуі қажет. Қолма-қол ақша, мобильді аударым немесе QR-код болса да табыс көзі ашық болуы тиіс. Сатушылар заңнан аттап кетсе айыппұл арқалайды. Бүгінде кейбір кәсіпкерлер кассалық аппарат және POS терминалдарды қолданбай мобильді аударымдар арқылы сатылған тауарлар қызметтер үшін төлемдерді қабылдауды жалғастыруда. Бұл құқық бұзушылық болып табылады. Мұндай жағдай орын алғанда сатушыға ескерту беріледі. Ал екінші жағдайда әкімшілік жауапкершілік көзделген. Салық төлеушінің субъектілігіне байланысты 15 аек-тен бастап 50 аек-ке дейін айыппұл салынады. Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігінің мемлекеттік кірістер комитеті. Министрлік таратқан ақпаратқа сүйінсек, қатарынан 3 күнтізбелік ай ішінде ай сайын 100 түрлі тұлғадан мобильді аударымдар алған азаматтар бақылауға алынады. Айта кету керек, бұл өзгерістердің жеке тұлғаларға қатысы жоқ. Яғни қарапайым халық өздерінің жеке мақсаттары үшін аударымдарды пайдалана алады. Жанар Арғынова, Қоблан Дөтегенов, Евразия бірінші арнасы. Павлодар облысында бензин тапшы. Жүргізушілер жанармайдың талонмен беріліп жатқаны қапалы. Кей ауданда АИ-92, АИ-95 маркалы бензин мүлде жоқ. 92-ші бензин жоқ. Торайғыры бар. 101 адресі бойынша.
Баянауылда бірінші күн жанар жағармай тіпті болмаған, бүгін ғана жеткізіп, енді әр көлікке 15 литрден ғана беріп жатыр. Көлік тізгіншілер демалысы маусымда мұндай мәселенің ертерек шешілмегенінен наразы. Ал Павлодар мұнай химия зауыты шикізатты еш кідіріссіз өндіріп жатқандарын айтты. Тәулігіне 15 мың тонна өнім шығаруда, яғни қор жеткілікті деп отыр. Облыстық индустриалды инновациялық даму басқармасының ақпарынша, тапшылықты көтерме саудамен айналысатын кәсіпкерлер жасап отыр. На заводе топливо есть. Облыс бойынша 749 тонна, АИ-92, 206 тонна, АИ-95, 483 тонна дизель отыны бар. Я кейбір жанар жағармай құйу бекеттері талонмен босатып жатыр. Өйткен олар еркін саудаға шығаратын өнімді сатып жіберген. Енді әлеуметтік қызмет мекемелеріне арналған қорды сарқып алмау үшін талонмен қызмет көрсетеді. Баланы мектепке дайындау үшін берілетін қаражат көлемі 17 мыңнан 40 мың теңгеге дейін өсті. Оқу-ағарту министрінің ақпарынша, биыл халықтың әлеуметтік осал тобына жататын 400 мыңнан астам бала материалдық көмекпен қамтылады. Қаржы атаулы әлеуметтік көмек алатын және табыс көзі төмен отбасылардың балаларына, жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға беріледі. Сондай-ақ, Абай облысындағы өрттен қаза тапқан орманшылардың перзенттері де назардан тыс қалмайды. Ақша ата-аналардың немесе баланы асыраушысының шотына аударылады. Әр кім мектеп формасын, оқу құралдарын өздері таңдап сатып алуға құқылы. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Ұрдан аман болайық, эфирде жүздескен. Қатөсі Қарағандыда күн ашық, плюс 32 градус. Тарихы Тереңжез қызғанда 36 градус, нөлден жоғары жауын шашын болмайды. Әсен Байнауылда аздаған жауын жауат, Павлодарда 28 градус жылы. Кербез Көкшетауда термометр бағаны плюс 29 градусты көрсетеді, күн ашық. Солтүстік Қақпас Қызылжарда жауын шашын болмайды, Петропавлда плюс 26 градус. Астық өлке Қостанайда 30 градус, тамырсық күн ашық. Батырлар ел Ақтөбеде термометр бағаны плюс 35 градусты көрсетеді, жауын шашын болмайды. Ақжайық өңірінде аспан бұлтсыз, Оралда 36 градус, ыстық. Мұнайлы Атырауда 33 градус, нөлден жоғары көшпелі бұлт шығады. Киелі Маңғыстауда жауын шашын болмайды, Ақтауда 29 градус жылы. Жарелі Сыр даласында күн ашық, Қызылордада 37 градус, қапырық. Қасиетті Түркістан мен Шырайлы Шымкентте күн ашық, 37 градус, тымырсық. Көне Таразда термометр бағаны плюс 35 градусты көрсетеді, жауын шашын болмайды. Жер жанат Жетісуда аспан бұлтсыз, Талдықорғанда 31 градус, ыстық. Қайта түлеген Қонаевта плюс 34 градус, жауын шашын болмайды. Ақындар қаласы Семейде жауын шашын болмайды, 30 градус, ыстық. Өр Алтайда аздаған жаңбыр жауады, Өскеменде 26 градус жылы. Арайлы Алматыда көшпелі бұлт шығады, 32 градус, нөлден жоғары. Ел ортасы Астанада жауын жауады, 31 градус, ыстық.